Қалайсыңдар алтындай қымбатты оқырманым? Арнама тіркеліп, қолдап кетші. Көктем еді. Күн жылып, айнала тіріліп жатқанмен менің ішімде көктем жоқ еді. Бала сүйе алмай жүргеніме 3-ші жыл. Адамдар бәрі Алланың қолында дейді ғой, бірақ жүрек кейде оғанда көнбейді. Таңертең айна алдына отырып, өз бейнеме қарадым, көзімде шаршау, жүзімде мұң. Күйеуім Нұрлан келіп, иығыма қолын қойды. Әлі ақ болады, сен уайымдама. Сен менің ең қымбатымсың, деді жай ғана. Сол сәтте көзіме жас тығылды. Үміт пен қорқыныш арасындағы нәзік жіп тағы да үзілердей. Көрші келіншек Мейрамгүл бір күні әңгіме арасында айтты, бізде бір емші бар, талай әйелдің қолын жеңілдеткен. Құран оқиды, шөппен емдейді. Шын ба дейсің бе? Дедім мен күмәнмен. Иә, өз көзіммен көрдім. Аяқтан тұрып кеткендер бар, деді ол сенімді түрде. Түн бойы ойландым. 3 жыл бойы дәрі, анализ, ақ халаттылардан нәтиже жоқ. Ал мынау. Бір үміт қой. Мүмкін Алла осы емші арқылы көмектесер. Деп ойладым ақыры. Келесі күні жолға шықтым. Емшінің үйі қала сыртында, айналасы биік дуалмен қоршалған, үлкен қақпалы үй екен. Қақпаны ашып шыққан адам 50 шамасындағы сақалды ер кісі. Кел, қызым, сені күтіп жүредім, деді жұмсақ дауыспен. Күтіп жүредім деген сөзіне жүрегім дір етті. Қалай білген? Үй іші кең, иісі дәрілік шөп пен түтіннің арасы. Дастарханда қымыз, кепкен жеміс, шөп тұнбалары тұр. Ол маған қарады да, сенің бала сүймеуің сыртқы әсерден емес, рухани байланыстан, деді. Қалай яғни? Дедім мен түсінбей. Кейде әйелдің жолы жабылады. Ашудың жолы 10 күн осында қалып, тазалану, деді. 10 күн. Іштей шошып қалдым. Бірақ оның сөзі сенімді, жылы, тіпті бір түрлі сабырлы еді. Қорықпа, бәрі Алланың атымен, деді тағы да. Осылай мен сол үйде қалдым. Кеш бата шөптен жасалған тұнба берді. Мұны ішсең бойың тазарады, деді емші. Дәмі ашы, бірақ ерекше иісі бар еді. Іштім де көзім ілініп кетіпті. Таңертең басым зілдей, денем ауыр. Мүмкін ем әсер етіп жатқан шығар деп өзімді жұбаттым. Күндер осылай өте берді. Әр кеш сайын ол дәрінді іштеп келіп тұратын. Мен сендім. Себебі үміт адамды соқыр етеді екен. 10 күннің соңғысы жақындаған сайын бойымда әлсіздік күшейіп, ойым күдіктене бастады. Бірақ мен әлі де бәрі жақсылық үшін деп сендім. Сол сенімнің арты неге апарарын мен ол кезде білгем жоқ. Күндер зымырап өтіп жатты. Ал менің ішімде бір белгісіз ауырлық күшейе берді. Әр таңда ауыр баспен, әлсіз күйде қарсы алатын болдым. Емші бұл шөптің әсері, денең тазаруда деп жұбататын. Бірақ мен кейде өзімді бөтен бір әлемде жүргендей сезінетінмін. Түндері түсімде бейнелер көрінетін, тұман, қол созған біреу, мен қашам, бірақ аяқтарым ауыр, қимылдай алмаймын. Ояна сала көзімнен жас сорғалайтын. Бір күні шыдай алмай емшіге, менің басым айналып, денем ауырып жүр, бұл қалыпты ма өзі? Дедім. Ол менің көзіме қарап, сенің бойыңда қара суық жын бар, ол кетіп жатыр, шыда қызым, деді сабырлы үнмен. Сол сәтте жүрегім дір етті. Жын деген сөз мені қорқытты, бірақ сонымен қатар сендірді де. Өйткені бәрі түсініксіз болып жүрген соң бір түсінік іздегемін. Кешке тағы тұнба берді. Шөптің иісі бұрынғыдан ашырақ еді. Іштім. Көзім қарауытып, бөлме айналып кетті. Соңғы есімде қалғаны емшінің бұйырса, жолың ашылады деген дауысы. Содан кейін қараңғылық.
Келесі күні таңертең оянғанда өзімді басқа адамдай сезіндім. Басым солқылдап ауырады, денем әлсіз, бірақ не болғанын есіме түсіре алмаймын. Тек киімімнің орнында болмағанын байқадым. Қолым дірілдеп кетті. Мүмкін ұйықтап жатып шешіп тастаған шығармын, деп өзімді жұбаттым. Бірақ ішімде бір сезім бар еді, бірдеңе дұрыс емес. Келесі күндері де осылай жалғасты. Емші күн сайын келіп, бүгін соңғы күндер, емнің нәтижесі анық білінеді дейтін. Ал мен күн сайын әлсірей бердім. 8-ші күні мен өз-өзіме ант бердім, бүгін бәрін анықтаймын. Кешке бөлмеге кіріп, телефон камерасын шкафтың үстіне жасырдым. Өзімді әлсіз, ұйықтап жатқандай көрсеттім. Жүрегім дүрсілдеп, уақыт өтпей қойды. Бөлмедегі жарықты сөндіріп, көзімді жұмдым. Бір уақытта есік сыбырлап ашылды. 2-3 адамның аяғының дыбысы естілді. Мына әйел мықты екен, деді бір дауыс. Иә, бүгін соңғы түн ғой, деді тағы бірі. Жүрегім зырқ ете түсті. Көзіме жас тығылып, денем дірілдеп кетті. Олар емшіге қарап күліп тұрды. Бұл жолы өзім емдеймін, деді емші дауысы ауырланып. Сол сәтте менің бойымдағы үрей үмітті жеңді. Бәрі шын екеніне енді көзім жетті. Мен орнымнан атып тұрдым. Тоқтаңыздар, дедім жан даусыммен. Олар шошып қалды. Емші маған ашулана қарап, сен дәріні ішпегенсің бе? деп айқайлады. Мен ештеңе ішкен жоқпын. Мен бәрін түсіріп алдым, дедім дірілдеп. Олар бір-біріне қарады. Бірі есікке ұмтылды, бірі мені тоқтатпақ болды. Мен бар күшіммен қақпаны ашып, далаға жүгірдім. Жүрегім кеудемнен шығып кетердей соғып тұр. Сыртқа шыққанда ғана дем алдым. Күн суық еді. Бірақ менің бойымды тек қорқыныш емес, ұят пен ашу араласқан күйік қарып тұрды. Жүгіріп шыққан сәтім әлі есімде. Түнгі ауа суық, бетімнен аяз қарып өтті. Бірақ ішімде онан да суық бір сезім болды, қорқыныш пен жиіркеніш араласқан күй. Жол жиегіне жетіп, такси ұстай алмай ұзақ тұрдым. Көңілімдегі жалғыз ой тек ол жерден алыс кету. Үйге жеткенде таң атып келе жатты. Күйеуім есіктен қарсы алды. Шаршаған түріме қарап, не болды, ем аяқталмады ма? деді таңырқап. Мен басымды шайқадым. Болды. Бәрі жақсы, деп қана айттым. Даусым өзіме бөтен естілді. Күйеуім сеніп қалды. Ал мен үнсіз жыладым. Жуынатын бөлмеге кіріп, айнаға қарадым, көзім ісіп кеткен, жүзімде белгісіз дақтар. Бәрі артта қалды. Енді ұмыту керек деп өз-өзіме бұйырдым. Бірақ ұмыту ең қиын ем екен. Келесі күндері емшіден хабар келді. Қызым, сен ешкімге ештеңе айтпа, бұл рухани ем. Егер айтсаң, жаман болады, деп қорқытып жазды. Мен үнсіз қалдым. Іштей тек осыны ешкім білмесе болды деп тіледім. Бірақ түн сайын сол үйдің иісі, сол дауыстар құлағымнан кетпеді. Бір күні есігімнің алдына біреу конверт тастап кетіпті. Ішінде ақша 3 миллион теңге. Хатта, бұл емнің ақысы. Осы ақшаға өміріңді жаңа бетінен баста. Тек бұл жайында ешкімге айтпа. Қолым дірілдеп кетті. Ақша емес, күйік ұстағандай сезім болды. Ары қарай не істеу керегін білмедім. Тастайын десем, үйдің жағдайы қиын, күйеуім жұмыссыз. Бәлкім, осы ақша тағдырдың бір сынағы шығар, деп өзімді жұбаттым. Бірақ жүрегім сол сәттен бастап тыныштық көрмеді. Арада ай өтті. Бір таңертең басым айналып, жүрегім айнып, өзімді нашар сезіндім. Дәріханаға бардым. Тест 2 сызық. Қолымдағы қағазды түсіріп алдым.
Аяғым ауыр. Күйеуіме айттым. Ол қуанып мені құшағына алды, көрдің бе? Құдай тілеуімізді берді. Деп көзіне жас алды. Мен де жыладым. Бірақ менің жасым қуаныштан емес еді. Күндер өтті. Күйеуім балаға ат қойып, болашақ туралы әңгіме айтады. Ал менің жаным тыныш емес. Кей түндері оянып кетіп, іштей күбірлеймін. Егер бұл бала менің үмітімнің емес, қорқынышымның жемісі болса ше. Сол сұрақ мені күн сайын жегідей жеді. Бір күні жұмысқа кеткен күйеуімнің артынан қарап тұрып, өзіме сөз бердім. Мен бұл шындықты анықтауым керек. Ар-ожданымды сатып өмір сүре алмаймын. Сол күні қаладағы жеке клиникаға бардым. Дәрігер менің жүкті екенімді растап, егер қаласам ДНК тест жасауға болатынын айтты. Қолым қалтырап тұрды. Иә, жасаңыз дедім ақыры. Күндер созылып өтті. Нәтиже келетін күн жетті. Қағаздағы жазуларды оқыған сәтте көзім қарауытып кетті. Бала күйеуімнен емес. Құжатты қатты қысқан күйде есік алдына шықтым. Күн ыстық, бірақ мені тоңдырып жібергендей сезім болды. Қолымдағы қағаз менің өмірімнің екіге бөлінген сәті еді. Үйге барып бәрін айттым. Бір сәтке бәрі тоқтап қалғандай. Күйеуім үнсіз тыңдады. Мен телефоннан видеоны аштым. Экрандағы бейнелерді көріп отырып, ол көз жасына ерік берді. Мен сені қалай жалғыз тастадым? Деді дауысы дірілдеп. Ел аузында бұл емші жайлы өсек бар еді, сенбей қалыппын. Менің ішімде бір жеңілдікте, бір ауырлықта қатар болды. Өйткені енді бәрі ашық еді. Ол маған қарады да, бірінші баламызды осылай жазылған шығар. Сен босанасың. Ал ол сұмдарды заң жазалайды деді нық дауыспен. Сол сәтте мен қайта сенуді үйрендім. Адамның ең мықтысы кешіре алатын екен. Ал ең әлсізі үнсіз қалатыны. Сол түннен кейін менің өмірім бұрынғыдай болмады. Күйеуім мені жұбатуға тырысты, бірақ екеуміздің көзіміздің түбінде де, жүрегіміздің ішінде де ауыр көлеңке тұрды. Қабырға сағатының тықылы әр секунд сайын өткеннің ізі сияқты. Бір күні Нұрлан маған қарап, біз үндей берсек, олар тағы талай адамды алдайды. Үндемей қалу солардың жеңісі деді. Мен үнсіз бас изедім. Бірақ жүрегім дірілдеді. Қорқыныш әлі де ішімде тірі еді. Солайда болса, мен оның қолынан ұстап, полицияға баруға келістім. Полиция бөлімінде бізді жас тергеуші қабылдады. Қолымдағы флешканы үстелге қойдым, ішінде видео бар. Даусым дірілдеп шықты, бұл. Сол үйде болған жағдай. Тергеуші үнсіз тыңдап отырды. Бөлме іші салқын, қабырғадағы сағаттың үні анық естіледі. Мен әңгімелеп отырғанда өз даусымды өзім танымадым. Әр сөйлем менің жанымды жұлып жатқандай болды. Баяғыда өзімді әлсіз сезінгенмін. Ал сол сәтте мен алғаш рет қорқыныштан күшті болуды үйреніп отырдым. Тергеуші видеоны қарап шыққанда қабағы қатайып кетті. Сіз дұрыс дедіңіз. Бұл адам жай ғана емші емес, жүйелі түрде адамдарды алдап келген көрінеді деді. Күндер өтті. Тергеу басталды. Полиция емшінің үйін тінтіп, басқа елдердің дауысы бар жазбалар мен фотоларды тапты. Кейбір әйелдер алғашында қорықты, кейін бәрі жиналып куәлік берді. Сол кезде мен түсіндім, мен жалғыз емеспін. Бірақ қоғамның көзі тіпті заңнан да қатал екен. Ауылдағы адамдар әр түрлі сөйледі, оның өзі барған ғой, енді кінәні өзгеден іздейді. Емшіге тілі тиді дейді, сондықтан жын қонған. Сондай сөздер жүректі тіліп өтетін. Мен кейде сыртқа шыққым келмейтін. Бірақ үйге кірген сайын ішімдегі бала тебінгендей болады. Сол бір кішкентай жан мені қайта тірілткендей.
Мен енді тек өзім үшін емес, осы бала үшін өмір сүруім керек деген ой мықтап орнықты. Күйеуім жұмыстан келіп, менің қолымды ұстайтын, ешкімнің сөзіне мән берме. Сен менің әйелімсің. Біз жеңеміз дейтін әр жолы. Сол кезде оның да көзінде бұрынғы мейірім емес, нағыз сенім бар екенін көретімін. Сот басталды. Сот залындағы күн өмірімнің ең ауыр әрі ең жеңіл күні. Емші мен оның екі көмекшісі айыпталушы орнында отыр. Бұрынғыдай сенімді, тәкаппар жүздері жоқ. Ал мен сол орында тұрған әлсіз әйел емеспін. Судья бәрін оқып берді. Мен куә ретінде орнымнан тұрдым да баяғы қорқынышты, ауыр түндерді баяндадым. Даусым қатты дірілдеді, бірақ тоқтаған жоқ. Өйткені менің артымда үнсіз қалған әйелдер тұр еді. Сот шешімі шыққанда зал іші тынышталып қалды. Емші 12 жылға, ал екі көмекшісі 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Бір сәтке көзімді жұмып, терең тыныстап алдым. Кеудемнен бір үлкен тас түскендей болды. Жеңіс дәмі тәтті емес еді, ол ащы, бірақ адал болатын. Сол күні кешке үйге оралғанда Нұрлан мені құшағына қысып жай ғана айтты, сен мықтысың. Мен жай ғана шындықтан қашқым келмеді дедім күбірлеп. Сол үшін сен менің жүрегімнің ең мықты адамсың деді ол. Күндер өтіп жатты. Соттың шешімі шыққанымен менің ішімдегі дауыл бірден басылған жоқ. Түн сайын түсімде сол үй, сол есіктің сықыры естілетін. Тек таңертең ішімдегі балам қозғалғанда ғана өмірдің алға қарай жүріп жатқанын сезетімін. Адамның бойында бір ерекше күш бар ғой, ол аналық күш. Ол сенің денеңді де, жаныңды да емдейді. Мен де сол арқылы қайта тірілдім. Нұрлан бұрынғыдан да көп қамқорлық жасай бастады. Таңертең шай әзірлеп, жұмысқа кетерде маңдайымнан сүйіп кететін. Кешке үйге кіргенде есіктен қалғалай деп даусын естігенде ақ бойымды жылу билейтін. Бір кезде бәрі күйреп түскен өмір енді қайта жинала бастағандай болды. Жүктіліктің 7-ші айында дәрігер маған, балаңыз өте белсенді, жүрегі мықты соғып тұр. Ол бала болады деді. Сол сәтте жүрегім шым ете қалды. Қарашы, өмір кейде саған ең ауыр сәттің артында сый дайындап қояды. Мен жылап жібердім. Нұрлан қолымды ұстап, ақырын ғана, бұл бізге берілген жаңа мүмкіндік деді. Босанар уақыт жақындаған сайын ауылда түрлі әңгіме көбейді. Кейбірі мені аяп қарады, кейбірі сырт айналды. Бірақ мен енді ешкімнің сөзіне құлақ аспайтын болдым. Өйткені менде шындық бар, менде тағдырға қарсы тұрған күш бар, менде ішімде өсіп келе жатқан өмір бар. Күндердің күнінде, қаңтардың суық таңында мен толғақпен ауруханаға түстім. Сол түні қар қалың жауған. Аурухана терезесінің сырты аппақ, іші жылы. Менің жаныма дәрігер келіп, қорықпаңыз, бәрі жақсы болады деді. Сол сәтте Нұрлан есік алдында жүр. Ол мені бұрынғыдай емес, жаңа көзқараспен қарап тұрғандай. Жауапкершілігі артқан, жүрегі жаралы, бірақ мейірімге толы адам. Толғақ ұзақ болды. Мен ауырсынған сайын өз-өзіме бір ғана сөзді қайталай бердім. Бұл бала, өмірдің жеңісі сөйтіп, таңғы сағат 7-де ұлым дүниеге келді. Даусы қатты шықты. Қатты, анық, менің жүрегімдегі қорқынышты жойғандай. Нұрлан баланы қолына алды да жылай бастады. Мен оны көріп, неге жылайсың? Өйткені өмір бізді бәрібір жеңілдетпеді, бірақ әділдік берді деді. Арада айлар өтті. Бала күліп, үйдің іші шаттыққа толды. Мен күн сайын оның жүзінен өзімнің жарығымды, өмірге қайта оралған нұрымды көретінмін. Кешкісін баланы тербетіп отырып, терезеден аспанға қараймын. Жұлдыздар көп, ал менің жанымда тыныштық. Бір күні Нұрлан екеуміз отырып сөйлестік.
Сен сол жағдайдан кейін мүлде басқа адам болдың, деді ол. Мүмкін жарадан жаңа адам туатын шығар, дедім күліп. Ең бастысы, сен сынды жоқсың, деді. Мен де ойландым. Иә, мен сындым. Бірақ сол сында қайта жиналдым. Мен енді тек әйел емеспін, анамын, күрескермін, аман қалған жанмын. Күндер өтіп жатты. Бір жыл өткен соң мен қайта жүкті екенімді білдім. Бұл жолы қорқыныш емес, тек қуаныш болды. Тексерістен соң дәрігер, құттықтаймын, егіз бала күтіп жүрсіз, деді. Мен күлдім. Нұрлан көзіме қарап, жымиып қойды. Қарашы, тағдыр бәрін теңестіріп берді. Алдыңғы ауырды, енді шаттықпен жуып шаю үшін, деді. Мен соған сендім. Туған күнімде егіз ұлым мен тұңғышым жанымда отырғанда мен өмірге шүкір дедім. Өткенге өкпе жоқ, өйткені ол мені шыңдады. Мен енді әлсіз әйел емеспін, мен өмірдің ең ауыр дауылынан аман шыққан анамын. Адамды кейде сынақ емес, оның артынан өмір сүре білуі анықтайды. Мен өмірді таңдадым. Мен кешірдім. Мен тірімін. Күндердің бір күні мен айна алдына қарап тұрдым. Баяғы жүдеу, қорыққан әйел жоқ. Бетімде сызықтар көбейген, бірақ көзімде бұрынғыдан басқа от бар, тіршілік оты. Мен өзімнің басқа адамға айналғанымды сездім. Қазір үйімде 3 ұлым өсіп келеді. Тұңғышым мектепке барады, егіздер былдырлап сөйлей бастады. Кешкісін бәрі дастархан басында отырған сәт, менің өмірімдегі ең үлкен бақыт. Сол сәттерде менің жанымнан ауыр естеліктер өтіп кететін, бірақ енді олар мені ауыртпайды. Өйткені мен соларды жеңіп шықтым. Арада біраз уақыт өткенде мен өз өмірімді қайта бастауға бел будым. Нұрлан бір күні, сенде ерекше күш бар, деді. Қандай күш? Деп сұрадым. Сен жарадан кейін де жарық таба алдың. Басқа елдерге де соны үйретуің керек. Осы сөз менің ойымнан кетпеді. Бірнеше апта ойланып жүріп, мен өзім сияқты өмірден соққы алған әйелдерге көмектесетін шағын топ құрдым. Басында 3 адам жиналдық. Бірақ әр кездесуде жаңа адам келіп отырды. Біреу күйеуінен қорлық көрген, біреу сенімін жоғалтқан, біреу үмітсіз қалған. Біз бірге жыладық, бірге күлдік, бірге жазылдық. Солайша мен жарадан кейін өмір бар атты қор аштым. Басында кішкентай бөлмеде өткізетін едік. Кейін қала әкімдігі қолдап, бізге кеңсе берді. Біздің мақсатымыз зардап шеккен әйелдерге психологиялық көмек, заңгерлік кеңес және моральдық қолдау көрсету. Бір күні есіктен жас қыз кірді. Жасы 20-ға енді келген. Көзі қорқынышқа толы. Ол үндемей отырды. Бәріміз оны күтіп, жылы сөз айттық. Біраздан соң ол сыбырлап, мен де бір кезде сенген едім. Сол сәтте мен өзімнің баяғы бейнемді көргендей болдым. Мен оған жай ғана айттым, қарашы, мен де сондай болғанмын. Бірақ өмір мені қайта көтерді. Сен де қайта тұрасың. Қыздың көзіне жас келді. Ол күбірлеп, мен сен сияқты болғым келеді, деді. Осы бір сәт менің өмірімдегі ең үлкен марапат еді. Өйткені менің басымнан өткен ауырлық енді біреуге күшке айналды. Кейде мен таңғы шай үстінде ұлдарыма қарап, ішімнен шүкір деймін. Олар менің өмірге қайта келуімнің себебі. Тұңғышым бір күні, анашым, сен неге адамдарға көмектесесің? Деп сұрады. Мен күліп, өйткені біреуге жылу беру өзіңді жылыту деген сөз, дедім. Кешкісін терезеден аспанға қараймын. Сол баяғы жұлдыздар. Бірақ менің көзім енді басқаша көреді. Бұрын мен сол жұлдыздарға тілектер айтатынмын, енді менің өзім біреуге жарықпын. Бірден мені теледидарға шақырды. Бағдарламада жүргізуші сұрады. Сіз осындай ауыр өмірден кейін
қалай тірілдіңіз? Мен ұзақ ойланып тұрдым да, жай ғана айттым. Адамның жанын өлтіретін жара емес, үнсіздік. Ал мен үнсіз қалмадым. Сол сәтте студияда отырған әйелдердің көзінде үміт көрінді. Мен соларға қарап жымидым. Өйткені мен енді өз тарихым үшін ұялмаймын. Мен тірі қалғаным үшін мақтанам. Уақыт өтті. Қорымыз кеңейді, елдің түкпір-түкпірінен хаттар келе бастады. Әйелдер өз оқиғасын айтып кеңес сұрайтын. Мен әр хатты оқығанда жүрегім елжірейтін. Олардың бәрі мен сияқты өмірге қайта оралғысы келетін жандар. Мен сол кезде түсіндім, біз кейде өмірден әділдік іздейміз, бірақ әділдік өзіміздің жүрегімізде. Кешірім мен күрес, екеуі қатар жүргенде ғана адам толық жазылады. Күндердің бір күні мен баяғы ауылға бардым. Сол көше, сол үйлер. Адамдар маған басқаша қарады. Бірі сыйлап, бірі ұялып амандасты. Мен ешкімге өкпе айтпадым. Сол үйдің жанынан өтіп бара жатып тоқтап қалдым. Баяғы емшінің үйі енді бос, есігі шегеленген. Мен терең тыныстап көзімді жұмдым. Өткенге бір жола қош айттым. Сол сәтте ішімнен бір ғана сөз шықты, мен енді бостамын.